Жамбыл облысында Шымкенттен Алматыға бара жатқан екі автобус соқтығысты, салдарынан үш адам қаза болып, 30-дан астамы жараланған. Қайғылы оқиға кеше сағат 23:00-ден кейін Жуалы ауданындағы күйік асуында болды. Оқиға орнында болған облыс прокурорының орынбасары Халидолла Дәуешевтің телефон арқылы хабарлауынша, Шымкент-Алматы бағытындағы екі қос қабатты автобус жол-көлік апатына ұшыраған. Бірінші автобус қар тазалап жатқан грейдерге, ал екіншісі тежегішті іске қосуға үлгере алмай, бірінші автобусқа соқтығысқан.